Тұрғындар үшін қуанышты жаңалық. Енді Новокаменка ауылында 4 шақырымдық жаңа асфальт пайда болады. Бұл іспен Ақмола облысынан келген мердігер айналысуда. Асфальт кеңес заманынан бері ауыстырылған жоқ. Бұл жол жөндеуге 123 миллион теңге бөлінді. Новокаменкада 1000 адам тұрады. Тұрғындардың көпшілігі облыс орталығына қатынап жұмыс істейді. Күнделікті осы жолмен жүреді. Сондықтан жөндеу жұмысының аяқталғанын асыға күтуде. Были, конечно, какие проблемы с дорогами. Әрине, бұған дейін жолға қатысты мәселелер болды. Ауыл тұрғыны ретінде жол жөндеу жұмысының басталғанына қуанып отырмын. Мұны көптен күттік. Ауылда жолдан бөлек жарық мәселесі де шешілмек. Жаңа 60 жарықшам пайда болады. Сонымен қатар ауданда Архангелка елді мекенінде де асфальт ауыстыру жұмыстары жүргізілуде. Аслори Абдулла, Анна Багасловская, Александр Янсен, МТРК.